31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Қаралы күн, ауыр трагедия. Жазықсыз атылып, азаппен ажал құшқан азаматтардың мүрделері Арқа мен Алатаудың арасында толып жатыр. Қанмен жазылған осынау тарихи кезеңнің фото-видео құжаттары қалай сақталған? Біз бүгін Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік кинофото құжаттар және дыбыс жазбалары архивіндеміз және осы қаралы кезең туралы осы мекеменің бас сарапшысы Қанат Шомановпен тілдесетін боламыз. Армысыз көрермен, эфирде сұхбат тізгінде мен Арнат Дүйсен. Қанат Құрбанұлы, арнамызға сұхбат беруге уақыт тапқаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Қош келдіңіз біздің алаңымызға. Рахмет, саламатсыздар ма? Енді алғаш сұрақтардың бірі, шынында 27 жыл болыпты. Дәл осы күнді саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні ретінде белгіленгені. Осы уақытқа дейін біз білеміз, кітаптар неше түрлі, осы қаралы кезең туралы кітаптар жазылды, фильмдер де түсірілді. Бірінші сұрағым осы турасында болады. Қанмен жазылған осынау кезеңнің әлі де болса ашылмаған фактілері бар ма? Әрине бар деп ойлаймын. Себебі бұл тарихтың біздің кезеңі ең аз зерттелген кезең деп есептеймін. Себебі осы уақытқа дейін бұл кезеңді қамтитын құжаттар жаңа құпия грифімен қолданысқа берілмей отырды. Әрине, аз емес тарихшыларымыз бұл салада еңбек тер төккен. Кітаптары да аз емес ол кісілердің шығарған еңбектері. Бірақ сонда да дейтұра бұл тақырыпта ізденістер өте аз. Бұл зұлымдықтардың талай беттерін ашатын көп құжаттардың гриф секретінісі, құпия грифі жақында ғана осы мемлекеттік қолдаумен, осындай үлкен кісілердің араласуымен, қоғамның сұрауымен алынып тастап, енді қолға алынып жатыр. Енді ғана біздің тарихшылар мүмкіндік алып отыр осы тақырыпты зерттеуге тереңірек. Менің білуімше, қазір жаңа Қазақстанның түкпір-түкпірінде, өңірлерінде, осы архив мекемелерінде шаң басып, құпия грифі алынбай жатып, жатқан құжаттардың барлығы еліміздегі Қазақстан Республикасы президенті архивіне жинақталып жатыр. Барлығы бір жерге, ол жаңағы осы тақырыпты зерттеуге мемлекет тарапынан құрылған комиссияның жұмыс істеуіне ыңғайлылығы үшін жаңағы осы бір архивке жинақтап барлығын алып келіп жатыр. Олар архивтік өңдеуден өткеннен кейін тарихшыларға, сол комиссия мүшелеріне жұмыс істеуге қолына түсуіне мүмкіншілік болады. Бірақ жаңағы архив өңдеу дегенді осы жерде айта кету керек. Архив өңдеу, архив жаңа өзіне керегін алып тастап деп түсініп қалуы мүмкін елдер. Олай емес, архив өңдеу деген келіп түскен құжаттар, олар көзіңізге елестетіңіз, бір бума болып, шаң болып, бір жерде қозғалмай бірнеше жылдар жатты. Ешқандай жерде тіркеуде болған жоқ. Болған жоқ. Тіркеуде болса да ол жария болған жоқ, ешкімге қолды болған жоқ олар. Ол құжаттарды шаңнан залалсыздандырып жатыр жұмысы, одан кейін оларды қалпына келтіру жұмыстары бар, одан кейін оларды тізбектеу керек, тізімін жасау керек, түптеу керек, тіптен керек жаңағы жоғалып кетпес үшін. Соның жаңағы архивтің өзінің жасайтын біраз процедуралық жұмыстары бар, солар жасалады, ол біраз уақыт алады.
әрине бірденен жасалатын жұмыстар емес. Сол осы жұмыстарды жаңағы жасалып болғаннан кейін архивтің, сол жаңағы президент архивінің ақпараттық ғылыми ақпараттық аппаратына жаңағы мәліметтер беріледі. Осындай бізде құжаттар бар, осынша бет, осындай кісіге жаңағы іс қозғалған деген сияқты. Сонда тек комиссия мүшелері емес деп ойлаймын мен, жаңағы өзінің атасын, әжесін іздеген жай Қазақстан азаматтары жаңағы немесе сырттан да келіп, жаңағы сыртқы елден келіп осы тақырыпта қызығушылығын білдіріп жатқан ізденушілер рұқсатын алып, әрине рұқсатсыз ол кісілерге бірденен қолдарына болмайды, сөйтіп зерттеп жатуға оларға мүмкіншілік болады, туады алла осы алдымызда. Енді айту керек, сол осы жұмыстар жасалып болып мына құжаттар тарихшыларымыздың қолына түскен кезінде мынау біздің Қазақстан тарихында тоталитарлық мемлекеттің тарихын жаңа фактілерін ашуға бізде қолымызда мүмкіншіліктер пайда болады. Зерттеудің бір жаңа кезеңі басталған сияқты, иә? Сіз жаңа айттыңыз ғой, құпия құжаттардың құпиялығы ашылып жатыр деген секілді. Иә, енді бұл жаңағы бұл тақырыптың жаңа кезеңі ашылды десек, бұнда тарихын шолып өтейік. Мынау ең бірінші бұл тақырып өте, білесіздер, жаңағы сол жылдар әрине бұны зерттемек түгілі дауыстап бұл туралы әңгіме қылу да қорқыныш болды, үрей болды халықта. Одан кейін жаңағы мынау Сталиннің өлуімен байланысты жаңағы хрущевская оттепель дейді, тарихта осындай жаңағы кезең бар. Хрущев көп жеңілдіктер жасап, кішкене режимнің қатаңдығын босаңсытып, сол кезінде көптеген құжаттарға көп емес, бір шамасына бір жеңілдіктер беріліп қолды болды сол кезде. Жеңіл-желпі немесе жаңағы Ұлы Отан соғысы кезіндегі тұтқынға түскен шетелдік жаңағы жауынгерлер, соларға амнистия беріліп жатты. Көптеген саяси жаңағы адамдарға сотталған, соларға да жеңілдік беріліп жатты. Ол ең бірінші кезеңі, ең бірінші осы тақырыптың зерттеудегі ең бірінші ашылған парағы болған сәт еді. Бірақ ол кезде де көп нәрсені жария қып бірденен осындай біз сияқты әңгімелеуге ешкім бата алмайтын кезең еді. 1988 жылы, мынау 87 жылы жаңағы осы қайта осы сұрақ қайта көтеріліп мемлекеттер несінде шеңберінде, сонда жаңағы осы тақырыпты қайта көтер сол жылдары біздің тарихшылардың, біздің зиялылардың жаңағы өтініштерімен қайта қарастырылып, мына алаш партияның айтып кеттік жаңағы тұлғалары ақталған болатын. Сол кезде сонымен қатар біраз шама адамдарда ақталып, олардың тағдырлары паш етіліп айтылып жатты. Бірақ нағыз шынайы осы тақырыпты айтатын кез осы мына біздің тәуелсіздік жылдарында ғана бізде мүмкіншілік болды. Біз білеміз, шетелде де көптеген құжаттар бар екен. Оның ішінде қазақстандықтарға да қатысты құжаттар бар екен. Жалпы шетелдік ғалымдармен қаншалықты байланыстасыздар, және олар өз елдеріндегі бізге қатысты құжаттарды беруге қаншалықты құлық танытып отыр? Енді менің жеке өзім пікірім бойынша ол шетел дегеніміз біздің кезіндегі сол жаңағы одақтас болған көршілес мемлекеттер деп ойлаймын. Сол жерлерде мүмкін деп те айтудың керек жоқ, бар деп нақты сеніммен айтуға болады. Біздің қазақстандық тұлғалар осы жерде істі болып, сол жаңағы басқа жерге алып кетіп, басқа колонияларда болды. Сол туралы жаңа жер аударылды, ол құжаттар өте көп деп ойлаймын. Бар, әсіресе мына Ресейдің архив қорларында. Бірақ көзіңізге елестетіп көріңіз өз алдыңызға, бізде мынау жаңа біздің проблеманы айттық, бұл тақырыпты зерттелмей жатқан себебі жаңағы осы уақытқа дейін құпия гриф алынбады, енді қолға алынып жатыр деген. Оларда да тура осы күнді кешіп жатыр. Оларда да ол құжаттар енді шешіліп жатқан жағдай бар, құпия қорлар. Тіптен кесең даже жаңағы әлі шешілмесе де керек құпия грифтер. Сондықтан ол жақта жаңағы ғылыми айналымға түскен архивтерде бар құжаттар, архивтерде бар қолданысқа берілген
құжаттар біздің тарихшылардың барлығына таныс деп ойлаймын. Себебі осы салада біраз тарихшыларымыз танымал, жаңағы айттық қой, тергеу ізденістер жасады, олар міндетті түрде ол құжаттармен жұмыс істеді. Осы орайда жаңағы айта кету керек, біздің мына мемлекеттің қолдауымен архивтерде Қазақстанда архив 2025 бағдарламасы іске асырылып жатыр. Бұл мемлекеттік бағдарлама еліміздегі архив ісін қолдауға бағышталған бағдарлама. Бұл бағдарлама шеңберінде біз қазір архив қызметкерлері, яғни тарихшы архив қызметкерлері жақын алыс мемлекеттерге, шет мемлекеттерге барып, олардың архив мекемелерімен байланыс орнатып, олардағы бар біздің Қазақстан тарихына қатысы бар құжаттарды іздестіріп, әрине ешкім бізде болса, жаңа шеттен келіп, мына біздің менің еліме қатысы бар екен, мына құжатты бер десе, бізде бере салмаймыз ол құжатты қолына, түп нұсқаны. Бірақ ол бізден келіп, рұқсатын алып, электрондық нұсқасын алуға мүмкіндігі бар. Сол секілді біздерде көптеген елде, жаңа өзіміздің көршілес мемлекеті бар, қазір мына бағдарлама бойынша басқа да алыс жақын айтып отырмын ғой, мемлекеттердің архив мекемелерімен біз меморандум жасасып, жаңағы сол құнды Қазақстан тарихына қатысы бар құнды құжаттардың көшірмелерін алып келуге тырысып жатырмыз. Сол енді келешекте егер жаңа құжаттар өзге елдердің архивтерінен талбыр жатса, біздің Қазақстанға олардың электрондық көшірмелі міндетті түрде алынады деген және олар зерттеледі деген үміт бар. Жақсы. Енді өзіңіз қазір қызмет етіп жүрген кино, фото, құжаттар және дыбыс архивіндегі жұмыстарыңызға оралайықшы. Әлі де болса грифі алынбаған, құпия грифі алынбаған құжаттар бар ма, немесе соңғы уақытта қандай құжаттармен толықтырылып жатыр архив? Енді бұл жерде айта кету керек, біз жаңағы біздің архивіміз Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік кино, фото құжаттармен дыбыс жазбалар архиві мына еліміздегі бірегей мамандандырылған аудиовизуалды құжаттарды жинақтап, сақтап, ғылыми пайдалануын қамтамасыз етіп отқан жаңғыз бірегей мекеме, архивтік мекеме деп айтсақ қателеспеймін. Біздің жаңағы архивімізде құжаттар тек жаңағы кино, фото немесе дыбыстық жазбалар түрінде келіп түседі, бізде сақталады. Бізде мына қағаз жүзіндегі құжаттар жоқ. Содан кейін жаңа сіздің сұрағыңызда жаңа құпия құжаттар бар ма деген сұрағыңызға, алғаш күннен ашылғаннан біздің архив тек ғылыми мекеме ретінде ашылды. Яғни біздің құпия қорымыз жоқ. Бізде бар құжаттың барлығы ізденген ізденуші сұранушыларға қол жетімді. Бір айта келетін қызық жағдай, мынау жаңа сол фотосуреттердің ішінде өте көп кездеседі мынандай қызық факты. Жаңағы суреттерде, мынау мен қолыма үлгі алып шықтым, суреттерде ұжымдық суреттерде көп адамдардың беттері боялған немесе тырналған. Ол сол кезеңде болған ба? Иә, сол кезеңде. Себебі сол кезеңде жаңағы адамдар істі болып немесе халық жауы атанып жатқан жағдайда оның жаңа танысы суретте бірге тұрған, онымен қандай да бір байланыста екенін жасыру үшін сол жаңағы суретті қимаған жағдайда бетін қырып немесе бояп тастаған. Ал жаңағы көбінесе суреттерді жаңағы ортақ суреттерден құтылуға тырысқан, пешке тығып жағып жіберген тіпті десеңіз. Бірақ енді жаңағы біздің қорымызда айттым ғой, жаңағы суреттер өте көп, бұндай беті тырналған. Мына суретте мысал ретінде алып шықтым, суретте шамамен 50 адам отыр. Делегация ғой бұл? Делегация, иә. Мына съез, Қазақ Совет съезінің делегациясы, оңтүстік Қазақстан облысынан келген делегация. Сол мына шамада мына жерде 50 адам отыр, 50 адамның 13 адамын санап шықтым, 13 адамның беті тырналған. Ол деген қандай жаңағы төрттен бір бөлігі, мына жерде отырған адамдардың төрттен бір бөлігіне іс қозғалды. Халық жауы болды. Халық жауы болды ма? Оның енді тарихы бұл жерде, бұл өкінішке орай жаңа бет тырналғаннан кейін кімдер отырғанын білмейміз. Оның тарихын да ары қарай айта алмаймыз. Мүмкін олар ату жазасына кесілді. Мүмкін олар кейін ақталып шықты, біраз жаңағы мынау исправительный колониялар дейді, Карлак, Алжир, сол жерде жаңағы еңбек колонияларына түсіп
біраз зорлық-зомбылық көріп, біреулері мүгедек болып үйлеріне оралып жатты. Кейін біраз жылдар өтіп, ақталып, біреулер ақталмай да көрге кетіп жатты. Фотосуреттерден бөлек, білуімше сіздердің архивте Әміре Қашаубаевтың да әндері бар, бұл Әміре Қашаубаевтың әні дегеніміз, бұл кісі де сол кезеңнің замандасы болды. Ол кісі жаңағы... Таяқтың бұрыш үсті оқсы етейді ғой? Ол кісіге дейді. Оған жаңағы ресми сотталып, басқа жағдай болмаса да бұл кісінің өте тарихы өте сондай ауыр. Себебі бұл кісі, білесіздер, бәрімізге жаңалық емес, қандай дауысы керемет күміс күмей әнші. 25-ші жылы Парижге барған оқиғасында білеміз. Ол жерде жаңағы Парижге қазақ келді дегенді естігеннен кейін, мәжбүрлі түрде жер аударып Қазақстаннан кетіп қалған біздің саяси қайраткеріміз Мұстафа Шоқай естіп, ол жерге барып, онымен кездескенін білеміз. Сол жерде кездескеннен кейін жаңағы тыңшылар көргендер осы мынау елге оралғаннан кейін оны айтып берген. Сол сәттен бастап Әміре Қашаубаев НКВД қызметкерлерінің назарына түседі. Күнделікті жаңағы оны жиі-жиі жұмысынан, үйінен алып кетіп, тергеу жұмыстарын жүргізіп, сабап, қайта-қайта ұрып, қиыны әбден зорлық-зомбылық көрсеткен. Ол кісі жаңа естеліктерін оқсаңыз несін, ол кісі туралы жазылған еңбектер. Сол енді Әміре Қашаубаевтың суреттері әрине бар бізде архивте, бірақ енді жаңағы біз кино, фото құжаттар мен дыбыс жазбалар архивімізде, дыбыс бойынша жаңағы осы мынау саяси қуғын сүргін зардап шеккен адамдардың дауысы десеңіз, осы Әміре Қашаубаевтың дауысы, жаңағы Парижде айтқан әйгілі, бәріне танымал жеті әні біздің архивіміздің қорында сақталуда бүгінде. Арнамызға сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен сұхбат өз мәресіне келіп жетті. Тағы бір рет еске салайын, бүгін бізбен тілдескен Қазақстан Республикасы орталық мемлекеттік кинофото құжаттар және дыбыс жазбалар архивінің бас сарапшысы Қанат Шоманов болды. Эфирде қайта қауышқанша еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.